Сириядағы қақтығыс аймағынан аман шыққандардың арасында 5 қазақстандық бар. Олар кеше Грозный қаласына арнайы ұшақпен жеткізілді. Бұл туралы бүгін еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақов хабарлады. Ресейге эвакуацияланған 29 жастағы әйел және 4 бала. Сыртқы саясат мекемесінің ақпаратына сәйкес, ол әйел Орал қаласының тумасы. Кәмелет жасқа толмаған балалардың ең кішісі небәрі 5 жаста. Қазір олардың Сирияға қалай және қандай мақсатпен барғандығы анықталып жатыр. Оларды Грозный қаласының әуежайында Қазақстанның Ресейдегі елшілігінің қызметкерлері қарсы алды. Жақын арада олар Қазақстанға жеткізілетін болады. Біз отандастарымызды Сириядан эвакуациялау үшін ресейлік тарапқа және Шешен Республикасының басшылығына шынайы ризашылығымызды білдіреміз.